Енді имам Абу Ханифа өткенде бірқатар мәселені қозғады. Сол мәселенің ішіндегі Құранның жаратылмағандығы. Өйткені Алла Тағала қатысты есім сипаттар, ол Алла Тағаламен бірге, ол ешқандай бір жаратылмаған. Жаратылған деген кезде біздің жиі қолданамыз осы дәрісімізде, ол жоқтан пайда болған нәрсені айтады. Әр қайсымыз бұл әлемнің өзі жоқтан бар болған. وما ذكره الله تعالى في القرآن حكاية عن موسى وغيره من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وعن فرعون وإبليس فإن ذلك كله كلام الله تعالى إخبارا عنهم قال إن الله تعالى القرآن دا айтқан Муса жайлы сол сияқты басқа да пайғамбарлар жайлы айтқан қиссалары хабарлары сол сияқты Перғауын Ибліске қатысты. Бұның барлығы Алла Тағаланың сөзі. Мысалы, Перғауын не деді? Әне Раббукумул Ағла деді. Мағана Құранда келеді. Перғауын не деді? Мен сендердің Раббыларыңмын деді. Бұл Құранда келген сөз кімнің сөзі? Алланың сөзі. Алла Тағала Перғауынның осылай деп айтқандығын бізге хабар беріп жатыр. Сол сияқты Ибілістің де сөзі, сол сияқты пайғамбарлардың да сөзі. Жаңағы кімнің, Ибрахим алейхиссаламның, ей Намрут, сен егер мықты болсаң, күнді батысқа шығыстан шығарып, күнді батысқа батырады, сен батыстан шығарып, шығысқа батырсы деген сияқты сөздерінің барлығын айтқан негізі Ибрахим. Бірақ сол Ибрахимнің сөзін бізге кім хабар беріп жатыр? Алла Тағала. Сондықтан ол Құрандағы әрбір сөз кімнің сөзі болып келеді? Алла Тағалан. Сондықтан да Құранның қайбір аятын оқыма, ол Құран оқылды болып есептеледі. Мысалы, қазіргі таңда жаңағы қайтыс болған адамға, дүниеден өткен адам үшін жаңағы Құран бағышталып оқылатын болса, сол жерде жаңағы кейбір бір өтірік ойдан құрастырған бір уағыздары бар біздің бір бауырларымыздың. Бүгінгі күні осы нәрсені бидғат деп есептеп жүрген. Бірде дейді, бір арапты алып дейді, бір қазақтың жаназасына бардым дейді. Сөйтіп әлгі жаназаны қабірге апарып жерлеп бетін жауып болғаннан кейін молда Құран оқыды дейді. Ат-талақу марратан, талақ екеу болады деген сияқты. Сөйтіп ана жанында отырған Құранды түсінеді ғой дейді, араб айтты дейді, мынау кісі өліп жерлеп атса, мынау талақты оқып атты, талақ мәселесін айтып атқанын несі деп айтты дейді. Сонда осы әңгімені ойдан құрастырып отырған жаңағы бауырларымыздың, шейх смақтардың Құранның әрбір аятының, әрбір сөзінің Құран екендігіне санасы жетпегенде. Сондықтан Құранның қай аяты болсын, қай жерінен оқымаңыз, ол Құран. Әғузу биллахи минәш-шайтанир-раджим. Қала әна раббукумул ағла. Садақаллахул азим. Мен Перғауынның сөзін оқыдым. Құранда келген. Бірақ ол не деп айтамыз біз оны? Құран. Сондықтан Құрандағы пайғамбарлар болсын, қандай да бір адам тарапынан болған сөздің бәрі ол Алла Тағаланың сөзі, Алла Тағаланың хабар беруі деп айтамыз. Сондықтан имам Абу Ханифа рахимахулла, қараңыздар, қандай мәселені ашып жатыр. Сондықтан да біз ертен бір марқұмның артынан құра бақыштайтын болсақ, дұға қылатын болсақ, ол Құранның кез келген аятын оқысақ та, біз ол жаңағы етек кір аятын оқысақ та, біз Құран оқыған болып есептелеміз. Біз талақ аятын оқысақ та, Құран оқыған болып есептелеміз. Біз ас-сариқату, ас-сариқу ас-сариқату десек мысалы, ұрлық жасаған ұрлық жасаушы әйел, аз-занияту аз-зани, зина жасаушы әйел, зина жасаушы еркек деп оқысақ та, ол Құран аяты. Сондықтан Құранның басынан аяқ, Фатихадан бастап Насқа дейінгі, ол Алла Тағаланың сөзі. Оның ішінде келген хикаяның барлығын кім Алла Тағала бізге хабар беріп жатыр. Мысалы, біз айтамыз ғой мысалы. Бір кісі осылай деді деп. Сөзді айтқан мен, бірақ сол кісінің айтқандығын хабар беріп отырмын, дұрыс па? Сондықтан Құранның 114 сүресі барлығы Алла Тағаланың сөзі.